24-25 қазан күндері Беларусь президенті Александр Лукашенко Қазақстанға ресми сапармен келеді. Бұл туралы сыртқы істер министрлігінің ресми өкілі Айбек Смадияров мәлімдеді. Сапар барысында Лукашенко қазақ басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевпен кездесіп, түрлі бағыттар бойынша екіжақты келісімдерге қол қояды деп күтілуде. Сондай-ақ Қазақстан-Беларусь бизнес-форумына қатысады. Форум барысында кәсіпкерлік қауымдастықтың болашағы мен алдағы міндеттері талқы таразысына түсіп, екі ел бизнес құрылымдары арасында жаңа байланыстар орнатылмақ. Беларусь президентінің сапарын өткізудің негізгі мақсаты екі мемлекет арасындағы қатынастарды қарқындату және сауда-экономикалық ынтымақтастықты тереңдетуге баса назар аударып отырып, өзара іс-қимылдың барлық спектрі бойынша дәстүрлі достық Қазақстан-Беларусь байланыстарына қосымша серпін беру болып табылады.